Ассаламу алейкум, қадірменді көрермен. Тікелей эфирде қорытынды жаңалықтары студияда Алмат Хамид, сурдодармада Айгүл Жұмашқызы. Бүгінгі хабарда көретіндеріңіз. Коронавирус кеселі таралмауы тиіс. Бүгін Жаркент қаласы мен Қапшағай қаласы маңындағы Заречный ауылы карантинге жабылды. Райымбек өлкесінде ауыл шаруашылық жұмыстары қызып тұр. Дейхандар 10 мың гектарға дәнді дақыл себіп, сақманшылар мал төлдетіп жатыр. Бүгінгі 53%-ны толқы бітірдік. Жалпы 100%-ды 5-ші мамыр күні аяқтаймыз. Сабағын қалай, балақай? Облыстық білім басқармасының басшысы 100-ден аса мектеп оқушысымен онлайн кездесу өткізді. Бүгінгі күні өтіп жатқан қашықтықтан оқыту форматы ол өзінің нәтижесін көрсетіп отыр. Облыста COVID-19-ды жұқтырғандар саны 130-дан асты. Соңғы жағдай Жаркент және Қапшағай қалаларында тіркеліп отыр. Эпидемиологиялық тексеру барысында Панфилов ауданындағы 1989 жылы туған азаматтан коронавирустық инфекция анықталған. Науқас Шелек ауылындағы аудандық ауруханасына жатқызылды. Ол 15 адаммен қарым-қатынаста болыпты. Індеттің таралуына байланысты бүгін 30 сәуір күні түнгі сағат 24:00-ден бастап Жаркент қаласы мен Қапшағай қаласы маңындағы Заречный ауылы карантинге жабылады. Райымбек ауданында ауыл шаруашылығы жұмыстары қызып тұр. Мал төлдету науқаны аяқталуға жақын, дала жұмыстары нақ бабында. Биыл таудағы диқандар тек дәнді дақылды 10 мың гектардан асырды. Құрманжан Қасымжанұлын тыңдалық. Төтенше жағдай деп хан тәңірі етегінде тіршілік тынып жатқан жоқ. Керісінше дала жұмыстары қызып жүріп жатыр. Көктемгі төгілген ащы тер күзгі мол өнімнің жемісі. Бұл шақ ерте тұрып жай жатып жұдырықтай жұмылатын жеремген диқандардың тынымсыз шағы. Солардың бірі Нарынқол ауылындағы Ринат шаруа қожалығы 400 гектар жер игереді. Бүгінде тиесілі алқаптың 80%-ында жұмыс соңына жеткен. Ринат шаруа қожалығында 400 гектар айдалмалы жер, оның ішінде 200 гектар жаздық бидай, 100 гектар күздік, 50 гектар арпамыз бар. 20 гектарға картош кегеміз, 10 гектарға жа қарағымық, бейлен бірінші жылы енді бастап көректеп жатыр оны. Ия, қожалық бейл қара топырақты өңірге бұрын соңды егілмеген қарағымық дәнін жерсіндіріп көрмек. Егер өнімі мол болса, келешекте жер көлемін арттырамыз деп отыр. Сонымен қатар аталмыш қожалық иелері құны 10 миллион тенгені құрайтын ұн зауытын салуды да жоспарлап отыр. Ресейлік соңғы үлгідегі диірмен Нарынқолға орнатылса, тұрғындар еккен бидайын ұнға айналдыра алады. Енді ас атасы үшін Алматыға сабылмайтын болады. Сондықтан да аспантаулық диқандардың биылғыдай қиын кезеңде дәнді дақылда мол өнімге жетсек деген ынталары зор. Өткен жылы бұл шаруа қожалығы 200 гектар жерге жаздық бидай сортын сепкен 27 центнерден өнім алыпты. Ал биыл егіс алқабын кеңейтіп 250 гектарға жеткізіп отыр. Алқапқа маңдай теріміз сіңсе, қасиетті жерана жерге қаратпас дейді диқандар. Сәйкесінше күздегі өнімнен де күтерлері мол. Ас атасы нан демекші, мына осындай қиын кезеңде өзіміздің тиесілі жерімізді игеріп астығымызды егіп жатырқ, енді шықандай қиыншылық жоқ. Болашақта да енді осы астықтың бағасын тұрақты ұстасақ деген ниеттеміз. Биыл Райымбек ауданында жалпы игерілетін жер көлемі өткен жылғымен салыстырғанда 350 гектарға артқан. Яғни аудан тыңнан түлегелі ауылдағы ағайынның ауыл шаруашылығымен айналысуға деген жігерлері таси түсті дейді сала жауаптылары. Жалпы дәнді дақылын жоспарымыз 10026 гектар. Оның ішінде 2000 гектар күздігіміз, 2000 гектар арпамыз, 6026 гектар жазық бидайымыз бар. Бүгінгі 53%-ны толық бітірдік. Жалпы 100%-ды 5-ші мамыр күні аяқтаймыз. Қазақтың баласы даланың көктемін төрт түліктің төлінсіз елестете қоймас. Сарбастау ауылы Шолақ-Бұлақ көктеулігінде қой төлдетіп жатқан шаруашылықтың бірі диқан шаруа қожалығы. Ата кәсіппен нәсіп тауып отырған қожалық иесі Фарида Исламова әйелмін деп шетте тұрған жоқ. Еңбегі қаттының татқаны тәтті дегендей қораның маңынан алыстамайды. Жас төлге сырға тағып, белгі басып, науқанның бел ортасында малдың күйін күйттеп жүр. Биылғы көктемнің жайлы болғаны қозылардың аман есен аяқтануына жақсы мүмкіндік берді дейді шаруақор. Қазір төліміз жақсы, биыл ауа райы жақсы, былтырғыға қарағанда.
жартылап қалдық, 200-ден асты, 270-280-ге барып қалды туған төліміз. Мына енді халыққа келіп жатқан қиыншылық қой, енді осыны жеңіп, осы төліміздің әйтеуір жақсылығын, қызығын осы халық көрсекен деген ойдамыз. Табыстың күші білекте емес, бірлікте. Фарида іс басында жалғыз емес. Үш інісі екі сіңлісімен бірігіп осы шаруашылықты шырайналдырып отыр. Ал жасы 80-нің сеңгіріне шыққан қартанасы Әсем Жексенова үлкен отбасының ұйытқысы. Балаларын үнемі ауызбіршілікке ұйытып, ата кәсіптегі өз тәжірибесімен бөлісіп отырады. Карантин кезінде қаладағы немерелері түгел жиналып, қол ұзарып, арқа жарға болып отырған жайы бар. Ал елге деген ақ тілеуі де аузынан түскен емес. Үш ұлым бар, малды бағып жатыр шаруалықта. Амын есен өтей, мұны жайлап әледен ел жұртыма жемісін жегісін. Аспантауға биыл көктем жылдағыдан ерте келді. Аудан бойынша көктемгі төл алу науқаны бүгінде 85%-ға орындалған. Ал мамырдың 10-ында толықтай соңына жеткіземіз дейді мамандар жаға. Мінекей бүгінгі 117 мың бас сана қой ешкінің 70%-ы төлдеп бітті. Енді былтырғы жылы әр жүз аналықтан 98-ден қозалғамыз. Биылғы жылы енді межеміз әр жүз аналықтан 100-ден қозалуға жоспарлануда. Осылайша өз шаруасын тыңғылықты тындырып отырған шаруа адамдары ел індеттен тез арылып, қамба дәнге, өріс малға, әрбір отбасы жанға толсын деп ақ тілеуін тілеп отыр. Құрманжан Қасымжанұлы, Аманжол Жөнкешев, Жетісу арнасы. Төтенше жағдай кезінде депутаттар да қол қусырып отырған жоқ. Мәселен, Алакөл ауданындағы облыстық мәслихат депутаты Қанатқан Тоқтауұлы егін егу науқанына білек сыбана кірісіп кетті. Нүсіпов шаруа қожалығы төрағасы қазірдің өзінде 50 гектарға қант қызылшасын ексе, 550 гектарға майбұршақ сепкелі отыр. Ал 150 гектар аумаққа күздік бидайында егіп қойған. Шаруашылықта техника жеткілікті, 30 адам жұмыспен қамтылған дейді қожалық басшысы. Шаруаларға қажетті құрал сайман қажет болса, қалаға қатынауға шектеу жоқ. Облыстық әкімдік тарапынан арнайы жасыл дәліз жасалып қойғанын тілге тиек етті. Сонымен қатар халық қалаулысы егіс жұмыстарынан бөлек аудан кәсіпкерлерімен бірігіп 27 миллион теңгеге 1000-ға жуық отбасыға қажетті азық-түлік таратып шыққан. Өлкедегі әлжуаз отбасылары мен жалғызбасты қарттарға 10 000 бетперде үлестірген. Барша халық Алакөл ауданының ең диқаншылары мына қауіпті жағдайдың шарттарын сақтай отырып егістікті тоқтатқан жоқпыз. Бар аудан бойынша да басқа шаруа қожалықтарда уақыты мен жерін жыртып, дәнді дақылдарын сіңіріп еңбек етіп жатыр. Енді малымыз да төлдеп нәтижелі еңбек беріп жатыр. О жаққа да қараймыз. Қарасай аудандығы жаңа тұрмыс ауылының тұрғындары ауызсу тапшы деп дабыл қағып отыр. Бірнеше жыл болыпты. Айтатын жандарға айтып барар жерге барған. Жауаптыларды жан жақтан тартып шешіп беруін сұрап отыр. Бұл мәселені қазір облыс әкімі назарына алды. Қаражат бөлді, енді жақын арада жаңа тұрмыстықтар толығымен тұщы сумен қамтамасыз етілмек. Жаңа тұрмыс ауылының тұрғындары бірнеше күннен бері жиналып, жергілікті билік өкілдеріне өздерінің наразылығын білдіріп жатыр. Себебі елді мекенде ауыз су тапшы. Мамандар бұл келеңсіздікке тұрғындардың өз кінәсі де барын алға тартады. Өкінішке орай тұщы суды бау-бақшаға қолданатындар бар. Нәтижесінде ауыз су қысым азайып, кейбіріне жетпей қалып жатады. Атап өтерлігі, бұл ауылдың су жүйесі Алматы су мекемесінің балансында. Өткен аптада ауыз су ластанғандықтан жаңа тұрмысқа келетін су құбырын уақытша жауып тастаған. Хотите, да, мы тоже хотели, да. Но это, знаете, хотеть можно 10 лет. Только давайте быстрее, мы, знаете, 5 лет уже. Я ауыз су жаңа тұрмыстықтар үшін жауыр болған мәселе елді мекенге. Облыс әкімінің тапсырмасымен келген жауаптылар бұл проблема Амандық Баталовтың тікелей бақылауында екенін айтты. Тұрғындарды сабырға шақырды. Қазір жобалық сметалық құжаттаманы жедел әзірлеу жұмыстар жүріп жатыр. Облыстық бюджеттен қаражат бөлінді. Одан кейін сараптама жүргізіледі. Бірақ барлығы тездетіледі. Бұрындары жобалық сметалық құжаттаманы бірнеше айлап күтетінбіз. Ал қазір бұл жұмыстар бір апта ішінде дайын болуы керек. Тек содан кейін ғана жұмыстар нақты қашан басталатынын айта аламыз. Жаңа тұрмыс халқын сумен қамтуды шешу үшін 2019 жылы 395 миллионға жаңағы ауылдың
су құбырлары салынды. Енді екінші кезеңінде 13 миллион бейл ақша бөлініп, жобалық сметалық құжаттама жасалып атыр. Жаңағы бұл жобада біз жаңағы Алматы судан тәуелді болмас мақсатында ауылда екі ұңғыма, су ұңғымаларын бұрғылаймыз. Қалған ауылдарын сеттерін су құбырларын жүргізіп, біз биыл құрылыс жұмыстарын бастасақ, келесі жылы жаңа тұрмыс ауылының тұрғындарын толық қамтамасыз етеміз сумен. Жаңа тұрмыстықтардың тағы бір мәселесі арықтан аққан судың көшеге жайылып кетуі. Апта басында арық суы бірнеше көше бойымен аққан. Мамандар бұл жайт тұрғындардың өз салғырттығынан деп отыр. Себебі арық арнасы толығымен бітеліп қалған. Бір емес, мияқты 2-3 сонда үйлер бар, қоршауған кіргізбейді. Мен жаңа участковымыз келді. Халық бәрі тазалап отыр ғой, арықтың жібергенін. Кіргізбейді үйлеріне. Қоршап алған осылай арықтарды. Елді мекендегі бұл проблеманы облыс әкімі тікелей өз бақылауына алды. Жаңа тұрмыстықтар үшін маңызды бұл проблема таяу болашақта түбегейлі шешілет дейді жауаптылар. Рахат Рахмжанов, Айдос Қалиев, Жетісу арнасы, Қарасай ауданынан. Жер үлестіруде жемқорлық тыйылмай тұр. Саладағы заң бұзушылық бойынша Алматы облысы көш басында. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі жүргізген мониторинг бойынша былтыр өңірде 7 жағдай тіркелген. Ал биылғы жылдың алғашқы 90-да 11 қылмыстық құқық бұзушылық анықталған. Соның 9-ы жемқорлық дерегі. Мамандар азаматтардың пара беруге баруы негізінен жер телімдерін сату рәсімдеу кезіндегі ашықтықтың жоқтығынан дейді. Нақтырақ айтсақ, бүгінгі күнге дейін сатылған жер учаскелері туралы ақпарат тізімі ашық жарияланбай келген. Олқылықтар әсіресе мегаполис маңындағы Іле, Талғар, Қарасай ауданында байқалады. Сотталғандардың көбі аудан ауыл әкімдері мен бірінші басшылар. 2018 жылғы комиссияда барлық жұмыстар онлайн жаңағы тиісті дыбыс камераларға аудио барлығы жазылу керек екен. Оның барлығы орындалмаған. Осы себептен біз барлық мониторингтің аяғынан облыс әкімшілігіне тиісті өзіміздің хаттамамызды жолдаймыз. Біз ұсыныс ретінде бұны жолдаймыз. Және жаңа айтқандай, бірлесе отырып осыны жасатуға тырысамыз. Заңның барлық тиісті баптары жұмыс істеу керек. Сабағың қалай, балақай? Осы тақырыпта мектеп оқушыларымен онлайн кездесу ұйымдастырылды. Облыстық білім басқармасының басшысы Майгүл Тілеутайқызымен жүздесуге аудан қалалардан 100-ден астам оқушылар қатысты. Төтенше жағдайға байланысты қашықтықтан білім алып әрине, әр жаңа нәрсеге адам бірден үйреніп кетпейді ғой. Басында қиын болды, бірақ уақыт өте келе үйреніп кетті. Ендіше бір-бірімізді сыйлауды, құрметін көрсетуді, бағалауды сағынуды үйрендім. Алайда бала жүрегі сыныптастарымды, мұғалімімді, мектебімді қатты сағынды. Иә, бұл бала жүрегінен шыққан риясыз ой, шексіз сағыныш. Бір ғана оқушының емес, мыңдаған шәкірттің карантин тезірек аяқталуын қалаған жүрек жарды тілегі. Осы орайда Майгүл Тілеутайқызы аудан қалалардағы оқушылармен сұхбаттасып, ой бөлісті. Оқуға қажетті интернет платформаларды меңгеру сіздерге де, ата-аналарыңызға да, тіпті мұғалімдерге де оңай болған жоқ. Бірақ біз қалай болғанда да білім алуымыз қажет. Күнделікті мектепке барып, мұғалімдермен жүздесіп, сыныптастарыңмен бірге мектепте білім алу ол мүлде өзгеше. Дегенмен біз қашықтықтан білім алу ол бүгінгі күннің талабы. Сондықтан біз оғанда үйреніп келеміз. Онлайн жүздесуге аймақтағы 5 пен 7 сынып оқушылары қатысты. Олардың қатарында спорт, биенөрі мен әртүрлі сала бойынша республикалық додаларда топ жарып жүрген балалар да бар. Шәкірттер қашықтықтан оқытудың тиімді жақтары да бар дейді. Бірі ата-анасына қолғабыс етуге көп уақыт табатын болса, енді бірі тіл үйреніп жатқандарын айтады. Қашықтықтан оқыған оқып жүргеннен бастап, уақытымызды тиімді әрі тез өткізе аламыз. Міне менің жетістіктерім. Бұл не нәрсе? Айтып өтсең, қалай жасадың? Жоқ, мен жасаған жоқпын, мен бізге қатысамын. Бізге қатысқаныма 9-10 жыл болды. Осы жетістіктерім. Керемет, керемет, қандай тамаша. Үшінші аптаға жеткенде уже балалардың біз қаншалықты осы білімді игергендігін көргіміз келген.
осы мақсатта біз соны көрейік деген, мүмкін болып жатқан кемшіліктер болса соны түзету үшін балалардың ойын білгіміз келген. Сондықтан бүгінгі күні өтіп атқан қашықтықтан оқыту форматы ол өзінің нәтижесін көрсетіп отыр. Оны жаңа мен сұхбат барысында балалардан көрдім. Мен өскен соң, яғни болашақта мен стюардесса болғым келеді, яғни ұшақта жұмыс істейтін қыз. Дүниежүзінің барлығын аралағым келеді. А ол үшін сен ағылшын тілін білесің ба? Әзір оқып жүрмін. Жақсы. Құрыстарға бару жүрмін. Дұрыс. Армандарының орындалу үшін нық мақсат қойған бала шәкірттер бізге ештеңе кедергі емес дейді. Ұстаздар артқан сенімді ақтауға талаптанады. Кездесу аясында оқушылар күй тартып өлең оқыды, күй сандықта ойнады. Қашықтан оқыту барысындағы балалар өздерінің мектептерін, ұстаздарын сағынды. Осы сәтте олардың дәл осы қазіргі жағдайда қалай оқып жатыр? Неден ұтылды, неден ұтты, және бос уақыттарында біздің балаларымыз қандай жақсы дүниелермен, өздерін қызықтырған дүниелермен айналысты. Міне осы сұрақ айналасында бүгін облыстың бас ұстазымен ашық әңгіме дүкен құрылды. Бұған облыстың барлық аудан қалаларынан және облыстық мекемелерден 100-ге тарта оқушыларымыз қатысты. Медет Шумабай, Әсет Дүйсенбек, Жетісу телеарнасы. Осыдан 75 жыл бұрын 30 сәуірде Рейхстагқа жеңіс туы тігілді. Жалауды желбіреткен қазақ батыры Рахымжан Қошқарбаев еді. Отан қорғау жолында от кешкен ерлердің арқасында Берлин операциясы сәтті аяқталды. Жауынгер Григорий Булатов екеуі кеңес әскерлері арасынан Рейхстагқа алдымен жетіп, жеңіс туын тікті. Қошқарбаев 1944 жылы қазан айынан баста 1-ші Беларусь майданындағы Идриск атқыштар дивизиясы құрамында 153-ші взводты басқарды. Польша мен Германия жерлеріндегі ұрыстарға қатысты. Соғыстан соң Эльба бойындағы кеңестік оккупациялық әскер бөлімінде қызмет атқарды. Араға 62 жыл салып, тәуелсіздік алған соң барып қана қаһарманның еңбегі еленді. 1999 жылы елбасы жарлығымен халық қаһарманы атағы берілді. Велоспорттан жасөспірімдер арасында олимпиада чемпионы Евгений Федоров қазір үйде дайындалып жатыр. Ол карантин уақытында бабын жоғалтып алмауды көздейді. Сондықтан күніне кем дегенде 4 сағат жаттығады. Евгений Федоров осылай үйінің бір бөлмесінде жаттығу жасап дене қыздырады. Күн сайын дайындық кестесіне күрделі тәсілдерді енгізіп, шеберлігін шыңдай түседі. Жаттығу уақыты 7-8 сағатқа дейін созылып кеткен кездер болады екен. 2 жыл бұрын Аргентинада өткен жасөспірімдер арасындағы олимпиада ойындарында мәреге бірінші келді. Енді ерлер арасында 30 жетістігімді қайталасам дейді. Мен қазір Вине Астана Моторс континентал клубында өнер көрсетем. Болашақта Астана Про Тим кәсіпқой велокомандасына шеберлігімді сынағым келеді. Ол үшін мен аянбай дайындалып жатырмын. Үйдегі дайындық таш жолда өткізген жаттығуға жетпей дәрине. Сондықтан көп уақыт тер төгуге тура келеді. Биылғы жыл Евгений Федоров үшін табысты басталған еді. Малайзия мен Ирландияда өткен халықаралық турнирде топ жарды. Ел құрамасы сапында жүріп, Азия біріншілігінде жүлдегер атанды. Алайда көктемде әлем чемпионатының алтынын олжаламақ болған жерлесіміздің жоспары індетке байланысты болмай қалды. Бұл келеңсіздік Евгенийдің сағын сындырған жоқ. Керісінше намысын қайрап, жеңіске деген талпынысын күшейтті. Мен велоспортпен айналысқаныма 8 жылдан асты. Осы уақыт ішінде түрлі деңгейдегі жарыстардан 60-қа жуық медаль жеңіп алдым. Көпшілігі алтын. Болашақта олимпиадада бірінші орын алып, жерлестерімді қуантқым келеді. Спортшылардың жаттығуын білікті мамандар үнемі қадағалап отырады, арнайы тапсырмада береді. Дайындықты онлайн жүйеде бақылап, үйлеріне де барады. Жағдаймен танысып, толғандырған мәселелерін талқылайды. Егер спортшы бір күн дайындығы өткізбесе, бабынан тайып кетуі мүмкін. Сондықтан біз үнемі велошабандоздарға жаттығудың маңызы зор екенін айтамыз. Көктемде жоспарланған Қазақстан және халықаралық жарыстардың барлығы шілде айынан бастап қайта жалғасады. Әрине барлығы жақсы болса, осы себепті спортшыларымыз бабында болуы тиіс.
Евгений Федоров индет басылса, текелімен Қырғызстанда өтетін оқу жаттығу жиынына қатысуды жоспарлап отыр. Жарқын Нұрланұлы, Айдос Қалиев, Жетісу телеарнасы. Қадірменді көрермен, бүгінгі айтар ақпарат осы. Біз өздеріңізбен келер апта ерде қауышамыз. Аман сау болыңыздар.